ақиқат абдал айтыстан туады. Сол айтыстың көзбе-көз өтуі аса маңызды. Эфирде әр тараптың өз шындығын айтуға мүмкіндік беретін бірегей шоу «Астарлы ақиқат». Сәлеметсіздеріне. Бүгінгі бағдарламаның сарапшыларымен ең алдымен танысып өтейік. Жангелді Сатылғанов, білікті заңгер. Бекзат Жақыпов, Судыбыру департаментінің солтүстік-шығыс бөлімінің басшысы. Асхат Омаров, Шелек су құбыры мекемесінің учаскелік басшысы. Талғат Шакиров, токсиколог дәрігер. Рүстем Омаров, Алматы облыстық еңбек инспекциясының бас маманы. Несіпті Естемесова, Өмірбай Естемесовтың әпкесі. Жұмысқа өз аяғымен кетіп, үйге мүрдесі келді. Былтыр Алматы облысы Шелек ауылының ауруханасында атпалдай үш азамат құдықта қаза тапты. Қайғыдан қан жұтқан жақындары әлі күнге дейін әділдік таппай шырылдап жүр. Бүгін осы мәселені талқыға тастаймыз. Алдымен экранға назар аударайық. Шіліңгіршілдеде шелекте шырғалаң болғалы жылға жуықтады. Айдың күннің аманда аурухананың кәріс құдығында екі сантехник пен бір дәрігердің тағдыр талқаны таусылды. Үшеуде газдан уланған. Құдыққа бірінші түскен Өмірбай Естемісов еді. Әкем ақ көңіл маған еш қашан ұрыспайтын. Еш нәрсеге тыйым салмайтын. Еркелетіп мен. Арқа сүйер азаматы мен қамқор әкесінен айрылған ана мен бала далада қалғандай дал болды. Өмірбайдың жалақысы 45 мың теңге ғана болғанмен өмірге өкпелемеген. Тағдырдың басқа салған қай теперішін болмасын отбасындағы ынтымақтастықтың арқасында еңсерді. Шелектегі орталық ауруханаға осыдан 10 жыл бұрын бастапқыда бақташы болып орналасқан. Сосын аула сыпырушы, одан кейін соңғы атқарған қызметті сантехник болды. Ердің жасы елуге келгенде әулетке қайғының қара бұлты үйірілді. Жақсы адам болған, бәші ұрыспай, соғыспай, тату тәтті өмір сүрдік. Жұмыс істеп жатырмын больницада. Бір ауру, бір сырқат, әйтеуір больницаға қайта-қайта шыға беремін. Жүрмін әйтеуір. Жұмыс істемесем, қызымды қайта оқытамын деп нетемін әйтеуір. Жарынан айрылғалы жүзі жабырқау тартқан жұбайы Эльмира қазір үйдегі жалғыз асыраушы. Қант диабетімен ауратындықтан қабырғаны қайыстырған қазаға дейін жұмыс істемеген. Жазмыштан озмыш жоқ. Өмірбай Естемісовті жоқтаған жақындары осы жағдайға кінәлілердің жазаланғанын қалайды. Жақсылық қазбандадым, сөйтіп едім, дела менде, мен қарап атырмыз. Деп сөйтті, соның орыс жетті келетін болған дела, алып келеміз шелекке деген, енді келесі жетті. Бұлар соғыз балаққа сағы сияқ, соғызып атыр ғой. Бұлар барсақ, не айтарларын білмейді, өтіріктен айтып-айтып, бізді құлағымыздан теуіп-теуіп қайтарып салады. Сонда мені доқ болды ғой бұл. Талдықорған, шелек, есік, талдықорған, доп сияқты, итеріп-итеріп, ақтаяғында жауап сырын ба деп бізде қорқыныш үй бар. Бүгін біздің студиямызға Өмірбай Естемесовтің жары Эльмира ханым келіп отыр. Сәлеметсіз бе, Эльмира? Төрлетіңіз. Орны толмас қаза КТК телеарнасының ұжымының атынан қайғырып көңіл айтамыз сізге. Эльмира, шілденің екісі күні күйеуіңізді жұмысқа шығарып салған кезіңіз есіңізде ме? Қандай көңіл күймен кеткен еді? Жақсы көңілді болып сағат 8-ге жуық жұмысқа кеткен. Сон сағат бірге 15 минут қағанда інісі Өмірәлі телефонмен звондап айтты. Сонда қаралы хабарды естірттіге ме? Иә, ескерт телефонмен звондап, реанимация жатыр деді. Сон біз барсақ сағат бірден 6-да хабар айтты. 6 сағат жатты. Сонда неге реанимацияда ма балконға? Балконға шығарып, сол жерде 22-ін жатқызып қойған жүр, өліп қалған жүр. Өліп қалғанын 6 сағат жүр, жауып қойып, біз кірабай қызымыз екеміз, итеріп-итеріп, 5-6 милиция жібермей қойды сол жерден. Ешкім айтпайды жауабын. Сонда құдықта қанша уақыт жатқан болып тұр? 12-ден 12 кеткенде, кіргенде сол минутқа жетпей, сол жерде өліп қалған құдыққа жүр, шығамай қалған жүр. Кірген бойда? Кірген бойда, шықпай қалған. Сот сараптамасы не деп отыр? Неден өлген? Өлімінің басты себебі не болып тұр? Уланған, газға уланып кетті деді. Улану. Біздің ортамызда қазір токсиколог дәрігер отыр. Талғат Шакиров мырза, айтыңызшы, метан газы неден және қалай пайда болады? Метан газы органикалық заттардың ыдырауынан
пайда болады. Ол тұншықтырғыш газға жатады. Бірден тұншықтырып тастай ма сонда? Тұншықтырған кезде демалған ауада кислород болмайды. Сондықтан гипоксия головного мозга, адам есінен танады, қозғаламайды. Егер концентрациясы өте жоғары болса, моментальная смерть. Ал бұл жағдайда, айталық, уақытында, дер кезінде қол ұшы созылып, көмек көрсетілген жағдайда азаматтарымызды құтқарып қалудың жалпы мүмкіндігі бар ма еді? Егер өте жоғары мөлшерде болса, түскен бойы 1-2 секундтың арасында уже адам өліп қалуы мүмкін. Рефлекторная остановка дыхания, остановка сердца. Рахмет. Несіпті ханым, айтып жіберіңізші, сіз ауруханаға жеткенде реанимацияға сізді біраз ұзақ уақыт бойы кіргізбеген екен ғой. Қанша уақыт күттіңіздер? Соны жүрдім, милициялар деген қаптап жүр, шығарып тастады. Сонан кейін өзім де жүрегім сезді, бізді 6 сағат бойы ұстады ғой. Не аппараттар жатыр деп айтып отыршы, аппараттар жатқан жоқ ол кезде. Ол кезде Өмірбай өліп қалған. Ол сол құдықта бірінші менің бауырым түскен ғой, как всегда менің бауырым түседі ғой. Соның жуастығын пайдаланып, міне осы басшы, міне Аркен ұшырып, Өмірбай 15 жыл бойы түсіріп жүрген ғой, водоканалдан неге шақырмайды? Неге шақырмайды водоканалдан? Сонда мен ми қайнаған күн ыстықта міне техниканың дамыған кезі 21-ші ғасырда не деген сұмдық, қарыс құдығына түсіріп өлтірген. Сіз Өмірбай ағайының денесін көрдіңіз бе? Жарақаттары болды ма? Денесін көрдім. Мына жақты шүйдес деген не жарылған үсті басы көп көмбек. Эльмира, қазір Аркен ұшыруға қатысты сындар айтылып жатыр. Жалпы сіздің күйеуіңіздің аурухананың шаруашылық бөлімінің басшысымен қарым-қатынасы қандай болды? Қатынасы болғанда 5-6 жұмысты істей беретін робот сияқты. Ермек екеуін жұмсай беретін ұшырып кім Аркен үйінің тіршілігінде істететін. Мен талай айтқанмын, әй нетпе кірме деп Ермек екеуіне, ой жұмыстан шығар жерді Аркен мен Жақып деп. Сонда қорқатын. Жұмыстан тыс деп отырсыз, сонда қандай жұмыстарға салатын? Енді 5-6 жұмыс істейтін кәдімгідей, үйінің тіршілігін істейтін, көмірін кіргізетін. Ал ол үшін қосымша ақы төленетін бе? Бәрін айтатын. Жоқ, төленбейтін. Зарплат 45 мыңған алатын. Сонда Аркен мырза жұмыстан шығарып жіберемін деп қорқытатын беді сол жұмысты істету үшін? Иә, жұмысты. Қоқан лоққы былайша айтқанда көрсететін. Ермек марқұм айтатын, жұмыстан шығарып жіберді, қой деп ол басып қоятын. Мен талай барам деген күнім болған. Осында заңгер мырзалар отыр, айтып жіберіңізші, осындай өзінің өкілеттілік құзыретін шамадан тыс пайдаланатын бастықтарға тосқауыл бар ма? Яғни жұмыскер өзінің құқын қорғап қала алады ма осындай жағдайда, егер жұмыс беруші қорқытып жатса? Әрине, бұл енді заңмен бекітіліп көрсетілген. Бұл жерде қылмыстық кодексінде біраз баптар бұзылып жатыр. Неге десеңіз, бұл жерде адамның жалпы құқығына, оның заңды мүдделеріне басым көптеп, өзінің басшысы тікелей одан жұмыстан бекітілген басқа жұмыстарды өзінің жеке жұмыстарына ол адамды апарып оған жұмыс істетіп салу, ол заңнан өрескел бұзылғаны, бұл жерде әрине жауапқа тартылу керек ондай адамдар. Егер осындай жағдайлар болып жатқан кезде жұмыскер не істеу керек? Жұмыскер енді бұл жерде прокуратура органдарына қаралып, сол жаққа қайырылу керек еді. Ол жерден арыз беріп, мына осы жақтайын бәрін түсіндіру керек еді. Жергілікті аудандық еңбекші қазақ прокуратурасына арызбен кіріп, оның бәрін түсіндіріп айту керек еді. Әрине бұл жерде олардың енді жіберіп қойған мүмкін ағаттығы шығар, бірақ білмесе де басқа уақытта да заңдарға сөзде заңгерлерге жергілікті жаңа адвокаттарға ма кіріп олардың заң сұрап осы консультациясын сұрап кеңес алып отыру керек еді. Бұл өте маңызды, өйткені шын мәнінде бізде бастық сымақтар өте көп елімізде. Қара жұмысты кәдімгі адамдардың еңбегін қанайтын былайша айтқанда. Сонымен Эльмира, сол күні сіздің күйеуіңізге құдыққа түс деп бұйрықты берген кім, білесіз бе? Сізге белгілі ме бұл жағдай? Ұшырып Аркен айтқан. Телефон? Телефон арқылы 12-ден 12 кеткенде айтқан. Звондадың ба деп едім, иә звондадым, мен сұрадым өзі. Сонда осы оқиғада басты кінәлі, сіздің күйеуіңіздің өліміне кінәлі деп кімді табасыз? Ұшырып Аркенді, Жақыпты, екеуінде. Осы бір сөзді қорқып айтып отырған сияқтысыз, неге? Әлде өзіңізге сенімді емессіз бе? Жоқ. Ол қауіпсіздік не жоқ қой, белгі жоқ қой, например.
противогаз жоқ, 4300 деген машина қиясыса ол шүйі аман қалама деп ойлаймыз біз. Например. Дәл осы оқиғаға басты күдікті деп танылған Шелек аудандық ауруханасының шаруашылық бөлімінің меңгерушісі Әркен Ұшыров бүгін біздің студиямызға келуі тиіс. Шағын жарнамадан соң тақырыпты жалғастырамыз. Құдықтағы қаза Шелек ауруханасында былтыр болған оқыс оқиғаның дүрмегі әл басылмай жатыр. Айдың күннің аманда екі сантехник пен бір дәрігер құдықта уланып өлді. Әлі күнге дейін іс сотқа жетпеген, марқұмның жақындары ешқандай жәрдемақы қалмағанын айтады. Бұл жағдайға кім кінәлі? Сол күні құдыққа екінші болып сантехник Ермек Тоқашбаев түскен еді. Ермек Тоқашбаев сор құдыққа түскен екінші сантехник. Әріптесін құтқарамын деп өзде құрбан болды. Елуге келгенде жарығы сөнген азаматтың артында жары мен үш қызы қалды. Ол елдің бәріне көмектесе беретін ақ көңіл еді. Орындайын деген нәрсесінің бәрін орында, барлық жан жақта туыс бауырларды аралап. Дәрі кішкентай қызымдай, папам айда қаяқта түсіп кетті деп маған сұрақ қояды. Ол да кішкентай болса да, қазіргі балалар не ғой, дамыған, қатты дамыған. Қашан келеді папам, неге сен папамды ертіп келейікші деп балнисадан. Ермек Шелектегі орталық ауруханада сантехник болып 12 жыл қызмет атқарды. Әйелі де осында еңбектенеді, еден жуады. 40 мың теңге алатын қазіргі айлығы шайлығына жетпейтіндіктен өлместің күнін кешіп жүр. Оның үстіне қайғылы жағдайдан кейін жәрдемақымен ешкімнің де жарылқамағанына қапа. Бауырымның қайтыс болғанына 6 айдан 7 айға аяқ басып жатыр. Менің өзім бармаған жерім, баспаған тауым жоқ. Біресе есікке барам, біресе Шелекке келем, одан облысқа кетті дейді, одан Талдықорғанға кетті дейді, біресе телефонмен сөйлесеміз. Менің ойымша бұл жоғары жақтан бір қатты қысым болып тұр, сонымен ана тергеушіге жібереді, ол тергеуші тергей алмайды, мына тергеушіге жібереді, мына тергеуші тергей алмайды. Сонымен бұл сол тергеушілердің де прокурордың да ешқайсында көбіне күші келмей жатқан дүние болып тұр. Әділдік ізде біздің студиямызға келген келесі қонағымызды қарсы алыңыздар. Ермек Тоқашбаевтың әпкесі Гүлбаршын ханым. Гүлбаршын ханым, арты қайырлы болсын. Бауырыңыздың үш қызы артында қалыпты. Жастары нешеде, олар жөнде айтып өтсеңіз? Ең үлкен қызы 21 жаста, оның кейін қызы Мәдинасы 19 жаста, оның кейін қызы 4 жаста. Үш қызы бар. Үш қыз артында қалды. Ең үлкен қызы сол бауырым айтып оқытам деп жүріп, Шелектегі медколледжді бітірді сол. Диплом алғанда қуанып. Екінші қызы мына физика-математика нені оқуды бітіріп, алтын белгімен бітіріп, екінші қызы әзіргі ПТУ-да оқиды. Ал үшіншісі балабақшаға барады. Сол артынан үш қызы қалды. Балабақшандағы бүлдіршін әкесінің келмеске кеткенін біле ме, түсіне ме? Ол түсінбейді. Өйткені біз ол Ермекті ауылдағы Жаңашыруа деген ауылға барып, әкешесінің үйінен шығардық. Сол кезде оны енді көңілі қалсын деп екі қызын көрсеткеннен кейін үшінші кішкентай қызын кіргізіп көрсеткенде папам ұйықтап жатыр ма? Әкем ұйықтап жатыр ма деп. Сенің әкең ұйықтап жатыр деп көрсеткенбіз. Ал енді үйіне барсаң, менің Жаңашыруадағы үйден менің папамды тауып әкеп беріңдер. Мен ауруханаға барам, менің әкем сол жерде жұмыс істейтін еді ғой. Әкемді көрсетіңдер, менің әкем қайда кетті деп. Қазір сұрайды. Сол жүректі ауыртып отқан. Сюжеттен көрдік. Анасы сол ауруханада еден жуушы болып қызмет еткен. Алатын жалақысы 40 мың теңгеден аспайды. Сіздер асыраушыдан айырылып қалып отырсыз. Үш балаларыңыз бар. Қалай өмір сүріп жатырсыздар? Әзір енді біз бұл Ермек деген бауырымды әке шешем 5 қыздан кейін көрген бауырым еді. Ол қандай болады деп көрген бауырымыз еді. Енді бұл Ермектің аяқ астынан таңертең мен көрдім оны.
таңертең көріп түсте анандай жағдай дегенде мен білмедім, мен бұл өтірік шығар, неге түсіп кетті деген ойладым, жай шығатын шығар деп мен үйде отыра беріппін. Содан кейін тез-тез деп алып кеткеніңе сол кезде барып түсіндім, шұңқырға түсті дегенді ойладым, әй бұл тірі, әлі тірісі, мен үстіне көтерілген кезде тірі деп сөйтті. Мен айттым, ол тірі емес, ол жерде мынандай газдан тірі қалу мүмкін емес, сіздер шындықты айтыңыздар. Жоқ, әзір демалдырып жатырмыз деді. Жұмыс орнынан мемлекеттен қандай да бір жәрдемақы төленді ме? Жәрдемақы болғанда міне бағаны бері айтып жатсыздар, міне 8 айдың жүзі болды, ешқандай жәрдемақы төленген жоқ. А деп қайтыс болған күні бүткіл Шелек ауылының әкімшілігі бар, ел жұрт бар дегенде сол ел жұрт ақша жинап көмекке деп әкеп берді үш семьяға да. Ал міне медицина не жақтан ешқандай көмек болған жоқ. Сонымен мен айттым, бұларға страховка төлеу керек шығар деп мен кім еді ана қыздың аты, Елмира Айдаровнаға мен хабарласып, сол кісі арқылы міне кеше екі қызға страховка төленді 18 мыңнан екен. Ана екінші қыз, бірінші қызға төленбейді екен, екінші қызы оқуды бітіргенше төленеді екен, ал үшінші қызы 18 жасқа келгенше төленеді деді. Содан кейін погребление жерлеуіне деп 216 мың счеттарын аудардық кеше. Сонда мен айттым, баяғы міне 8 айдың жүзі болды, мен соны сұрамасам, айтпасам, сонда сіздер оны жүгірмейтін беріңіздер деп жүгірген болатынмын. Осы тұста біз Еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрлігінен сіздің мәселелеріңіз бойынша сұхбат алған едік. Экранға назар аударуларыңызды сұраймын. Қызметкерлердің қайтыс болу салдарынан зардап шеккен бана 18 жасқа дейінгі балаларына залалды өндіру мақсатында бүгінгі күні сақтандыру өмірлік Қазкоммерцлайф сақтандыру компаниясына құжаттар тапсырылған. Бүгінгі күні ол бойынша жұмыстар жүргізілуде. Черный касса дейді бана сондай жинаған ақшалар, бұл кісілердің нақты көрсеткен көмектері. Өйткені бана сақтандыру бар ғой кісілерде, қызметкерлерді жазатайым оқиғадан сақтандыру. Осы аясында бүгінгі күні құжаттар бана кеш анықталды да, бана қайтыс болған қызметкерлер отбасы құжаттарды кеш тапсырған. Неге кінәні өздеріңізге артып жатыр, құжаттарды кеш тапсырдық деп, солай ма? Жоқ, міне екі жолдас отыр ғой. А деген қандай құжат болғанда, ол жерде мен өзім де жүгіріп жүрдім, паспорттары, қыздарының куәлігі, одан кейін 40-ына дейін өткізілген, одан кейін счет нөмірлеріңіз де. Соң ана кішкентай 4 жастағы қызға счеттің нөмірі керек емес, ана шешесінің нөмірін беріңіздер, ол 40-ына дейін өткізілген мәселе болатын. Қазір бізде заңгер мырза отыр, осы мәселе бойынша түсіндіріп өтіңізші, қандай құжаттар қандай уақыттың аралығында тапсырылуы тиіс еді? Кеш деп айтып жатқаны бұл ақталу ма? Мына жерде айтылған сөздердің бәрінің жаңағы бір түйіндемесін айтуға болады. Ол мына жәбірленуші жақ еш уақытта кеш деп айтуға болмайды, өйткені олардың асыраушысы негізгі осы үйдегі ер адам, азамат тірегі қайтыс болғаннан кейін оларға көмек көрсету үкімет ондай еш уақытта шектеу қою мүмкін емес, және шектеу қойылмаған да. Ол біріншіден. Екіншіден, сіздер Қазақстан Республикасы Азаматтық кодексінің 940-944 баптары бойынша әр уақытта өздеріңізге қажетті жәрдемақы алуға болады. Жәрдемақыны тек қана министрлік емес, мына жергілікті анау жаңағы жәрдемақы төлеу орталықтарымен қайырылысып, барлық жаңағы өздеріңіздің құжаттарын жинап, сіздің жаңағы тек қана мынау кәмелетке толмаған балалар емес, сонымен қатар оқу орнында оқып жүрген балалар да, ол 18-ден 23 жасқа дейінгі бала болса, оған да үкімет төлейді. Бәріне үкімет төлей алады, өйткені оның бәрі заңда көрсетілген, оның бәрі бекітілген. Енді сол төлейді демекші, ақша мөлшеріне келіп тоқталатын болсақ, егер жұмыс орнында қаза тапқан жағдайда қандай компенсация төлену керек, ол сан қалай есептелінеді? Міне 18 мың теңге ғана алдық деп отыр, дұрыс есептелінген сан ба бұл? Жоқ, бұл жерде қазір оны бірден айта салмаймыз. Ал оны есептеу өзінің мөлшері заңда көрсетілгенмен, мына әлеуметтік қорғау министрлігі, жаңағы еңбек және әлеуметтік қорғау министрлігінің жалпы өздерінің бекітілген есептері бар. Айлық есептік көрсеткіш 200 мыңнан төмен болмау төлену керек еді. Ал сіздерге қазір мына 18 мың деген сөз, ол енді анау судың түбіндегі әшейін бір ғана түйін жаңағы тамшы сияқты болып тұр. Және сіздердің жаңағы көп нәрсені аламай жатқандарыңыз, енді мен түсінемін, ол кейде мынау заңның кейбір нәрселерін сіздер түсінбей жаңа қайрылмай жатқандарыңыз.
Оны сіздер өздеріңіз жан жақты министрлікке болсын, прокуратура органдарын болсын, және мынау жәрдемақы орталықтарын болсын, барлық жаққа болсын қайырылып, не өздеріңіз білмесеңдер, адвокат жалдау болады. Адвокатты да сіздер ақсыз жалдайсыздар. Өйткені сіздердің үйде асыраушы адамдарыңыз айырылғаннан кейін, сіздер қазір жәбірленуші ретінде адвокатты мына қазіргі заңмен көрсетілген бойынша ақсыз 112-ші баппен қылмыстық процестік, азаматтық процестік кодекс бойынша көрсетілген заңмен сіздер оны ақсыз пайдалана аласыздар. Ондайды сіздер қазір қолданып пайдаланып қалыңыздар. Өйткені ол сіздерге ешқандай біреу сіздерге үстемдік жасап, маған менің жаңағы көрсеткен қызметіме деп бір заңгер өйтіп айта алмайды. Ал оны кіммен көрсетемін десеңіздер, оны Алматы облыстық жаңағы адвокаттар алқасы коллегиясының президиумына хат жазасыздар, немесе жергілікті еңбекші аудандық жаңағы еңбекші қазақ аудандық заң консультациясының жаңағы меңгерушісіне қайырылып, осымен сіздер осындай өздеріңізге пайдалы, керекті, қажетті жаңағы осындай қаражат ала аласыздар. Оны сіздер ұмытпаңыздар, оны пайдаланып қалыңыздар. Өйткені ол сіздердің құқықтарыңыз. Оған ешкім сіздерге шектеу қоймайды. Сонда аурухана басшылығы төлемейді. Сақтандыру компаниясы ғана беріледі. Сақтандыру компаниясын басқа. Мына медицина өзінің жаңағы денсаулық сақтау министрлігі де беру керек еді. Өйткені олардың... Сонда қараңыздар, қасанайық. Сақтандыру компаниясынан төлем жасалуы тиіс. Ол бір. Бір. Екінші, жұмыс орнынан. Жұмыс орнынан төлену керек. Яғни аурухана басшылығынан талап етуге құқы бар. Егер басшысы ауысып кеткен жағдайда? Оған қарамайды. Оған қарамайды. Ол екінші. Сіздер екінші төлемді алған жоқсыздар. Алдағы уақытта аға көмектесе аласыздар ма осы отбасыға? Көмектеседі. Рахмет сізге. Хабарымыз жалғастырайық. Сонымен қаза тапқан Ермек пен Өмірбай ағаларымыз бұрын соңды құдыққа түсіп көрген бе еді? Ылғы жұмыс істеген кезінде барлық уақытта түсіп жүрген. Менің ана тағы сіңілім отыр, сол жерде жұмыс істейді. Жаңа 20 жыл болды сол жерде істеп отырған, жаңа ол ылғы түсетін дейді. Мен өзім басқа жақты істеймін, бұлар соның жанында жұмыс істейді. Мен Тоқашбай Ермектің әпкесі боламын. Полицияда 20 жыл болды істеп жатырмын. Ұшырып Аркин деген барлық жұмысты істетеді. Қолдарынан темір түспейді. Мен інімді неше рет барып жұлқып алдым. Атқарған ғой сонда ол жұмыстардың барлығын, иә? Ағаларымыз... Аркин деген есепті білмейді. Отчетқа дейін менің інім жасайтын. Ағаларымыз қауіпсіздік ережелерін білген бе? Сонда оқу бар арнайы. Өткен бе де қолында осындай бір қауіпсіздік инженері деген құжаттар болды ма? Жоқ, оқымаған, білмеген. Демек, ешқандай арнайы оқудан сертификат алу, ондай жұмыстар болған жоқ? Болған жоқ. Сонда қалай болуы тиіс еді? Біздің ағаларымыз құдыққа түскен кезде ешқандай газ тұмырық деген еш нәрсені кимей түсе салған ба? Ол ылғи түсіп жүрген ғой. Міне, мен тағы сұрақ қояйын деп отырмын. Мына Вода каналға да бардым мен. Вода каналмен договор жоқ қой, 20 жылдан бері договор жоқ, кеп тазаламаған. Бір тазалағанды 4300 теңге екен. Сонда бұл мен ойлаймын да больницаның қаражатының жоқтығы ма, жоқ салғырттық жұмысқа бейберекесіз қарағандығы ма? Өте орынды сауал, аға жауап бере аласыз ба? Әр мекемен жылдың басында біз келісім шартқа отырамыз. Жылдың басында міне біз 3 январь күні ауруханамен келісім шартқа отырып, бірақ та сол күні, қайғылы күні бізге ешқандай заявка, заявление ештеңке түспеді. Оған дейін барған ба едіңіздер? Оған дейін бардық. Бізге деген телефонымыз звоноктар болады. Ал енді бұл жағдайда бізге ешқандай телефон шалмағаннан кейін біз бұл жағдайды тек қана түстен кейін ғана естідік. Уже бұл жағдай болып біткеннен кейін ғана. Договор жоқ болып тұр ғой, договор жоқ. Енді тағы да сор құдыққа түсу тәртібі қандай болу керек еді? Арнайы киім, арнайы аяқ киім, басына арнайы каска, содан кейін жаңағы құдыққа түспес үшін арнайы прибор бар, газанализатор дейді. Жаңағы құдықтағы газдың мөлшерін анықтайтын. Сонымен анықтап алып, содан кейін ғана егер газ болса, желдетіп барып ғана түсу керек. Демек, сіз айтып отырған экипировка әрбір сантехникте болуы тиіс еді ғой. Болу керек. Онымен кім қамтамасыз ету керек еді? Оны жұмыс беруші қамтамасыз ету керек. Жұмыс беруші? Иә, жұмыс беруші. Ауруханадағы ең бірінші басшының мен жолықтыңыздар ма?
Ол кісі не деді? Мен ешкімге түстеген жоқ, мен жауап, мен ешкімге жауап бермеймін, мен жұмысым жоқ деп жауап берді. Білмеймін деп. Білмеймін деді ғой. Мен ештеңе білмеймін деді. Телевизорда бүткіл ел, қазақ елі естіді оны. Жақып Жилеев. Жилеев Жақып Нұрдәлеуұлы. Жақып Жилеев мырзамен біз бүгінгі хабарымыздың барысында байланысқа шығатын боламыз. Ал қазір шағын жарнама. Шелектегі шырғалаңның әлі нүктесі қойылмады. Аурухана құдығында атпалдай үш азаматтың уланып өлгеніне кім кінәлі? Осы істе күдікті деп танылған аурухананың шаруашылық бөлімінің меңгерушісі Әркен Ұшыровтың өз айтары бар. Айта кетейік, осыған дейін ешбір жерде ашық сұхбат бермеген Ұшыров мырза бізге сырын ашуға келісті. Алдымен экранға назар аударайық. Мен сертификат алған жоқпын, мен оқыған жоқпын. Мен кінәлі отыр. Неге мен кінәлі потом бастық кінәлі ғой берді, мен емес. Мен оқытқан да жоқ, оқылмаған мен. Оқыды деген өтірік қағаздар қойсаң. Полицияларын өзде дұрыс тергеу атқан жоқ. Бұларға әйтеуір біреуді кінәлі. Сонымен ана жәбірленушіде бұл кісіге қарсылатқызық қойған, олар түсінбейді көп нәрсені. Сонымен келеді, кім кінәлі, әйтеуір біреу кінәлі болу керек. Мәселенің мән-жайына тереңірек үңілу үшін басты күдікті болып табылып отырған бұл істе Әркен Ұшыров мырза мен оның қорғаушысы Айман Омарованы студиямызға шақырамыз. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіздер ме? Әркен мырза, өзіңізден сөзімізді бастайық. Осы ауруханада жұмыс істегеніңізге қанша уақыт болды? 10 жыл болды. 10 жылдан астам уақыт. Сақ қозып істеген. Құдықта жұмысшылар уланып, аурухананың аумағында абыр-сабыр болып жатқан кезде сіз қайда болдыңыз? Мен Алматыда болдым. Алматыда болған жоқ өтірік. Алматыда болған жоқсыз. Сіз онда болған жайды кімнен естідіңіз? Болған оқиғаны сіз кімнен естідіңіз? Бұл болған жоқ, маған өтірік айтады. Кім звондады? Аки электрик. Больницадан электрик звондады. Осылай осылай деді. Бізде ЧП болды деді. И бірақ ана полицияда распечаткасы бар, қай жерде мен звондағаным, где я был, там все есть. И командировочный удостоверение было, что мен Алматыда Z-та деген фермада болдым. Сонда жұмыс уақытында Алматыда не істеп жүрсіз? Бұл іссапар? Бастық жүрді мен. Главный жилье. Қандай тапсырма болатын? Ремонт автомобиль, реанимобиль автомобиль. Сонда Өмірбай Естемесов мырза мен Ермек Тоқашбаевқа құдыққа түс деп бұйрықты берген кім болып отыр? Білмеймін, мен кеттім оны. Мен бердіңіз ба, берген жоқ па? Мына кісіні сөзін бөлмесін деңізші, сұрақ қойған кезде. Нақты айтыңызшы, бердіңіз ба, берген жоқ па? Бермедім мен. Эльмира ханым атап өтті өзіңіз сөзінде. Телефон шалып, менің күйеуіме сіз бұйрық берді деп. Растайсыз ба? Солай ма? Ермектің несі бар? Ермек телефоны. Телефоны. Ермек ана құдыққа түсер кезде телефонды сыртқа қойып кеткен. Сыртқа қойып кеткен сол телефон. Кешіріңіз. Мен сізді түсінемін. Мен сізді түсінемін. Қазір бұл кісілер нақты сұрақтарын қоя алмаса, жауабын ала алмаса, жай айқай шу болатын болса, онда біз ақиқатқа жете алмаймыз. Сондықтан да мен сіздің сабырлық танытуыңызды сұраймын. Сабырлық танытуыңызды. 12:10 звондаған. Әркен 12:10 Ермекке звондаған. Соның сөзі бар. Кешіріңіздер, кешіріңіздер. Сонымен сауалымызға оралатын болайық. Бұйрықты берген кім? Иә? 12:10 Ермек Тоқашбаевқа звон 12:10 10 минут кеткенде жаңа детализация жасалынды ғой. Әркен Ұшыров звондаған. Одан кейін бір 12:15 12:20 олар жоқ қой. Жоқ қой. 12:30 уже. Не жаңа 12:30 уже больницаға қарай реанимацияға алып жатыр. Шамай қалған уже реанимация. 12:45 осы сөзді растайсыз. 12:12 мен қаладан Ермекке звондадым. Звондағаным рас. Бірақ ол должен был Кабелегон мен Нагель Шуров алу керек еді. Олар прием покойда істеп жатқан, они Кабелегонды ұстанады. Бастық бізге сөйтіп айтты ғой, Кабелегонды қойыңдар деп. Сонан кейін мен Ермекке звондадым. Ермек, Кабелегон жетті ма деді, Әркен жеткен жоқ деді. Сонан кейін ол барып магазинға добрал Кабелегоны, Нагель Шуров. Оның бәрі накладной, бәрі бар. Все, басқа ештеңе, ондай сөз басқа. Ал енді мен айтайын, мен адвокат ретінде. Көп нәрсені түсінбей отыр деп айттыңыз, иә? Нені? Тек қана мына бір специалист кісінің ғана сөздерін түсіндім, ол нақты айтып отыр өздерінің жұмыстарын. Басқаларды айтайын, мына кісіні мен келген кезде ісім көп болды, алған да жоқпын. Бірақ кейін ана көрген қағаздарды көріп шошыдым, ол не деген бұл, сұмдық болып жатыр. Мына кісілердің бәрін арандатып қойғанда, бұл басында полицияның істеген жұмысы дұрыс емес. Олар не істейді? Бұл жәбірленуші. Бұлардың біреу кінәлі болу керек. Бәрі біледі.
Кімді болса да енді адам өліп отыр қой, кішкентай балалары қалып отыр. Бұларды пайдаланады да, мына кісіге арандатқызып қояды. Сонда бір адам кінәлі болғанда, мына кісі кінәлі болады. Ал енді сіз дұрыс айтасыз. Келген кезде, мына сантехниктарда, мына кім, Ушуровта, басқаларда техника безопасности өту керек. Осы тұста мен сізді сөзіңізді бөлейін. Біз Жақып Жилеев мырзамен хабарласқан болатынбыз. Бүгінгі студиямызға ол кісіні біз шақырдық, өтіндік. Хатта жаздық, бірақ ол кісі келуден бас тартты. Есесіне бізге аудио байланыс арқылы өзінің сұхбатын берді. Қазір экранға назар аударып, сол кісінің не деген тыңдайық бірге. Құшуров Аркен сол күні сағат 10-ға дейін жұмыста болған, оннан кейін сапармен Алматыға жіберілген. Бүлімше қалаға жетпей қайтып келген, бірақ еңбек инспекциясының қорытындысы сүйеніп айтатын болсақ, мәселе оның жұмыста болмауында емес, қызметтік міндеттеріне байланысты деп көрсетілген. Енді құзетті органдар анықтар, нақты мен оған алып қосарым жоқ. Ал енді сіздер мынаны көріп отырсыздар. Мынау сертификат дейді, оқыған. Мынау жалған сертификат. Ушуров сертификат алды депті. Ушуров оқыған жоқ ол жерде. Ол жерде оқу үшін алдыменен жаңадай тендер болады. Тендер болып өту керек. Сондай бір Алатау эксперт деген, міне сертификат LED экранымызда. Міне сертификат. Мынау жалған сертификат. Ушуров та оқытқан жоқ. Басында Ушуров шырылдаған кезде мен оқыған жоқпын. Мына сантехникаларда, аналарда бәрі оқымаған кезде деген кезде оқыған жоқ, сіз білесіз оны. Ешқайсысы да барған жоқ. Сонда оқымаған, бұлардың бәрін, оқымағандардың бәрін аппаратта тығып жібереді ар жеге. Алатау эксперт деген болады да, солар айтып отыр. Жоқ, біз оқытып жібердік, бүйттік, сүйттік дейді. Содан кейін біз запрос жасадық, міне екінші Амбракулова Зарина отыр, адвокат. Сол ең соңында бізге мынандай мәлімет береді. Біз оқытқан жоқ, біз Ушуровты деп өздері айтып тұр. Түсінесіз бе? Бұл жерде бар. Содан кейін мына инструкция деген бар. Инструкция бойынша, вот. Демек, проверка знаний по вопросам безопасности охраны труда руководящих ответственных работников проводится в учебных центрах дейді. Сонда бұлардың ешқайсысында оқытпай. Сонда Алатау эксперт компаниясы сізді оқытпағанын, сертификаттың бермегенін мойындап отыр. Біз Алатау эксперт мекемесімен хабарласқан болатынбыз. Ол кісілердің айтуынша, мынау сертификатқа қол қоятын еңбек инспекциясы. Яғни, олар оқытқаннан кейін сіздер сынақтан өтуіңіз тиіс, сол емтиханнан өткен жағдайда олар қол қойып осы сертификатты қолыңызға табыстайды. Қазір еңбек инспекциясының өкілі біздің студиямызда осы сауалға жауап берсеңіз. Ал бұл жауапқа қалай жауап береміз? Бұл нақты жауап берейік. Аркен Ушуров Аркен Ушуровты еңбек инспекциясы оқытпайды. Сіз қол қоясыз. Біз, мен енді біз деп тұрған біздің еңбек инспекциясы, мемлекеттік еңбек инспекциясы, оқытуына да қатыспайды. Қатыспайды, иә. Сіз емтиханды қабылдайсыздар. Тек қана емтихан комиссиясының төрағасы болып отырады. Емтихан өткізілген кезде ол тестілеу арқылы өткізіледі. Оны Ушуровты, мысалы, және басқа бір любой бір кісіні жұмыскерді ешкім мектептегідей бұрынғыдай көзбе-көз емтихан алмайды. Тек қана тестілеу арқылы тестлердің нәтижелерін алып берген кезде Аркен мырза, сіз тестілеуден өттіңіз бе? Жоқ деп тұр. Құжат берілген соң, значит, ол тестілеуді бәрде өткізілген болу керек. Ол тестілеуді еңбек инспекциясы өткізбейді. Оны тек қана арнаулы оқу орындары өткізіледі. Сайып келгенде сіздің айтуыңызша, Аркен Ушуров сертификатты бос алмаған оқудан өткен деп тұрсыз ғой. Енді қолында мына сертификат болса, оның аты жөні жазылып тұр. Алатау эксперттің қолы тұр. Біздің еңбек инспекторының қолы тұрған соң, қолына берілген соң, значит, өткен. Ал енді мен айтайын, тағы да біз Алатау экспертке қайта-қайта басында оқыды деді ғой. Сонымен мынандай запрос берген кезде міне жерде айтып тұр, оқыған жоқ деп тұр. Міне жерде өздері бізге оқыған жоқ деп тұр. Түсінесіз бе? Міне, на обучение явились не все работники деп қояды. Среди присутствующих Ушурова не было. Мен еңбек инспекторына берсем болады ма? Подлинника. Қазір өзі көрсін. Көрсін өзі. Міне жерде міне нақты жазылып тұр. Он не явились, не учились, деп тұр. Аркен, сонымен тағы айтатын жағдай. Бұл
мемлекеттік мекеме. Бұл жерде ондай жоқ. Мына қалтадан алып, мына қалтада салатындай. Бұл жерде мемлекеттік алдымен тендер болу керек. Қайсы учебный центрді талғалап алады. Ондай болған жоқ. Мына жерде мына қаржы туралы көрсеңіз шошисіз. Соны біз айтамыз, неге қазір мысалы да осындай әділ сот болатын болса, егер де әділдік болатын болса, бұл кісілер жәбірленуші болып отырып, да, неге тек қана Үшіровты айтып тұр? Бұлар жаңағы Желеуфті, Амированы айтып атқан жоқ. Ол бір ма? Ол дұрыс емес, Шика. Егер сотқа барса, бәрі бару керек. Ол бір ма? Ұшырып біледі ғой, біз білмейміз ғой. Бірге істеп жүрген. Сот, не істеп жүрген емес, қағазды білесіз сіз. Өйтіңіз, жалған айтпаңыз. Ұшырып та, мен сұрақ қояйын. Сіз тыңдаңыз. Мен сұрақ қояйын. Бұл базар емес, тыңдасаңызшы. Жоқ, мен бір сұрақ қояйын. Сіздің мына кісілерді жалған айтқызып қойып, телефонмен естіп қойдық. Егер де ол телефонмен анандай әңгімені естісе, ана ретрансляторды, ол естігенің өйін, ол жету керек еді қой, бару керек, да? Ана неден бар, базардан алған габелен, бізде де қағаз бараққа бір несін алған. Ол сонымен жеткенде бір 15 минут, 20 минут кету керек. А оның өліміменен жаңағы комиссияның несін көрсеңіз, қорытындысында, несін, сонда ол алло дейді, сонымен өліп қалған ба, сонда қалай болған? Өліп қалған. Сонымен тағы айтарымыз. Бізде айтамыз, бұл жерде нақты әділ ішінәрсе болып атқан жоқ. Бұл жерде бәрінің таныстары бар. Соң бұл кісілердің жұмысқа орналасыпты да, қазір бұл кісілердің. Кісілерді жаңа больницаға жұмысқа орналасып қойыпты жәбірленушілерді. Қалай бұлар жәбірленушілер енді қарсы сөйлейді оларға? Сол үшін бұл әділ болып атқан жоқ. Егер де нақты ондай болатын болса, онда жаңа полициялар жөнде қарау керек еді. Сол үшін ал адам өлді, ол адам кінәлі ма, кінәлі емес пе? Қалай түсіндіре аласыз? Егер сіздің мынау құжатыңыз бойынша, міне қазір еңбек инспекторы танысып жатыр, оқымаған болсаңыз, сертификат қалай сіздің қолыңызға тиіп отыр? Осыны маған түсіндіріп өтіңіздерші. Оны міне Зарина Абраколова айтсыншы, бұл екінші адвокат па бізде? Қазір еңбек инспекторы айтсын. Кешіңіз, міне сіз айтып отырсыздар, ешқандай оқу өткізілген жоқ деп. Иә. Бүкіл барлық мына шелектің ауылдық ауруханасы бәрі ешкім өткен жоқ деп отырсыздар ма? Мен сіздер бәрін оқып, тек қана Ұшыров келмеді дегенге. Ол келмеген адам өзіңіз, сіз өзіңіздің сөзіңізде болсаңыз, сіз қазір я келмеді деп тұр. Ол келмеген адам қалай оқыған болар? Қалай сертификат береді? Не деп тұрсыз? Сіз қалай деп ойлайсыз? Сіз бір сөзді... Қазір Айман ханым жауап беруге мүмкіндік берді. Аударып емес, сіз оларды қорғамаңыз. Сіз жалған айтпаңыз. Сонда не, сіздің айтпағыңыз не? Қазір Айман ханым мүмкіндік берейік. Алатау эксперттің хаты бойынша жазылып тұр. Обучение сотрудников ГКП на ПХВ Шелекская проходило ЦРБ, проходило по просьбе руководства больницы. То есть Амирова деген замдиректор звандап, а мына Алатау эксперты шақыртқан өздеріне қарай. И попросила ввиду отсутствия денежных средств на момент обучения, чтобы я сначала провела с работниками обучение, после этого они сразу же заключат со мной договор через портал государственных закупок и полностью со мной рассчитаются. Задним числом на основании представленного списка я подготовил именные сертификаты. Обучение проводилось директором Толганбаевой, директором этого ТУ «Алатау эксперт». Оқу өткен дейді, жарайды, одан кейін. Обучение проводилось. Айман ханымның айтуынша, сен мысал бұл оқуға бармаған деп тұр ғой. В области безопасности охраны труда техника безопасности соответствует. То есть обучение по охране труда и техники безопасности включает все более расширенные и углубленные изучения трудового кодекса. Ағай, енді тоқы терін айтса, тоқы терін. Сіз өзіңіз танысыңыз ғой, құжатмен. Енді мұнда көп нәрсе жазылып тұр, бірақ мында именно я позвонила госинспектору труда и сообщила, что на обучение явились не все работники. Но тем не менее они просят провести обучение, деп тұр. Госинспектор сказал, в таком случае я не приеду и думаю, вам не стоит с ними проводить обучение, деп. Однако замдиректора стала просить там, и все-таки она провела. А обучение тест, провела. Сіз как вы тест могли, без теста провести, как вы могли сертификат? Я не проводил тест. Онда немене айтып тұрсыз, онда тест өтпесе, бұлай болмайды деп. Сертификатты тест өтпесе бермейді деп, правильно? Если ол оқмаса, кемесе, допустим, да, как они говорят, кеме қойса, онда неге оған мынандай сертификат береді? Зарина, сіз айтыңызшы, мына екінші адвокат бар бізде, Зарина. Зарина, сөз беріңізші. Зарина, да, запроста как раз. Запрос в Алатау эксперт формировала я. И один из вопросов был, где находятся оригиналы сертификатов. Если мой подзащитный проходил обучение, дайте ему оригинал сертификата. Она на этот вопрос не ответила и написала, что они якобы хранят
хранятся в сейфе. Это раз. Во-вторых, мною к материалам уголовного дела приложен ответ из районной больницы, подписанный директором больницы, ныне действующим. И в этом ответе она четко пишет, что никаких заявок на портал госзакуп не было, что никто абсолютно из 18 сотрудников больницы обучение не проходил. Этот ответ приобщен к материалам дела. Еще у меня вопрос, разрешите я государственному инспектору задам. Вот в соответствии со статьей 194 Трудового кодекса, там написано, что ваши обязанности приезжать и именно проводить проверку знаний у работников больницы по соблюдению техники безопасности и охраны труда. У нас позавчера был дополнительный допрос моего подзащитного. Я элементарно его спросила, за 9 лет работы завхозом к вам кто-нибудь с инспекции по труду приезжал, с вами разъяснительную работу проводил? Нет, он сказал нет. А нет, инспекция по труду должна была приезжать, с каждым работником беседовать, проводить у них, проверять у них экзамены. У Шуров, если вы его считаете виноватым, да, и ответственным за технику безопасности, он должен был быть включен в состав экзаменационной комиссии. Мы вас услышали, давайте дадим возможность ответить, да, человеку. Спасибо, можно микрофон? Ага, жауап переласызба, осы... Сын сұраққа. Сұрақ қойып қалған, бұлам екен ұшырыққа. Қазір бір мен сын сұраққа жауап берсін, я еңбек инспекторы. Еңбек инспекциясында әр ауданда өзінің белгілі бір инспекторы бар. Сол, именно сол өңгірді, сол ауданды тексеріп, сол ауданда жұмыс жасайтын. Былайша айтқанда, біз қауіпсіздік мәселесіне онша көңіл бөле бермейміз, е? Жоқ. Осын біз мойындауымыз керек. Я мойындау керек, қой, мойындамайды олар. Бір рет көрген. Енді Еңбек Шығазақ ауданы қазіргі уақытта, мысалы, ең үлкен аудандардың Алматы облысының ішінде ең үлкен аудандардың бірі болып танылады. Екі, мысалы, больницасы бар. Біреуісі, мысалы, аудандық орталық аурухана, и екіншісі Шелек ауылдық ауруханасы. Шелек ауылдық аурухананың өзінде 800-ден астам адам жұмыс істейді. Сіз қалай ойлайсыз, еңбек инспекторы 800 адамның емтиханын қашан алып бітеді? Еще Шелек... Ол сізге сұрақ. Еще Еңбек Шығазақ аудандық аурухананың ішінде 1400-ден астам адам жұмыс істейді. Енді бір еңбек инспекторы... Өте қиын екен оған. Бір ауданда... 11 мың, Еңбек Шығазақ ауданында 11 мыңнан астам заңды тұлғалар бар. Мамандар тапшы дейсіз ғой. Мамандар тапшы. Бұл Еңбек кодексінің Еңбек кодексінің баптарын қазір бұрмалап айтудың саласынан болып тұрған бұл сұрақ. Бұл бұрмалап емес, нақты сұрақ сізге қойды. Неге істеген жоқ өзінің жұмысын деп тұр. Бұл еңбек инспекциясының қатысы жоқ. Бұл еңбек инспекциясы келіп тексерген кезде келеді. Потому что в законе нету такого, что мы обязаны проводить. В таком случае тест, кто это? Вы сами все. Бұл істе басты кінәлі кім? Егер сіз емес болсаңыз. Жақып Жилеу. Қазір осы тұста. Назарларыңызды экранға аударуыңызды сұраймын. Өйткені қауіпсіздік мәселесі бойынша біз Жақып Жилеуовтен де сұхбат алған болатынбыз. Оның не дегенін тыңдаңыздар. Комиссия қорытындысына қарап сізге мен жауап беріп жатырмын. Ол жерде міндетті түрде шаруа ашық бөлімінің меңгерушісі осы міндеттерін орындамаған деп көрсетілген. Тапсырыс берілгеніне қарай біз қамтамасыз етілгеніміз қамтамасыз етілген, бірақ толық деңгейде болмауы мүмкін. А газ толымылығы туралы ол жерде ондай әңгіме мен естіген жоқпын. Жаңағы төтенше жағдайдың адамдары келіп сол кісілер шұғыл түрде жұмыс жасады. Мен кінәлі екенін заң орындары шешеді деп ойлаймын. Қазір тергеу жүргізіп жатыр. Ең бастысы өз ретімен әділ шешім қабылданса деп ойлаймын. Иә, спецсіз болмаған. Мына кісінің өзінде енді қарап отырмыз, қалай бұл берет, ноль спецсредств. Спецсредств бұл беру үшін бұны сатып алу керек, сатып алу үшін қаржы жіберу керек. Ол қаржы болу үшін, бұл қаржы жағына, міне бізде даже официальный ответ бар, что қаржы жағына немен бұлар неғыламайды, өз аламайды, егерде бастық оған рұқсат беріп, қаржыны мына қапар, мына жерге жібер деп айтпаса. Сонда Аркен мырза, бастық сізге
спецтехника дейміз, спецкиім дейміз, соны алуға ешқандай да ақша бөлмеген еді ме? Жоқ, бөлмеген. А қазір бізде жаңады шулағының өн не істейді? Бір адамды кінәлі ғып деу табу. Нақты әділ болатқан жоқ. Негізінде, егерде, мысалы, Жүлеуфті де, Амированты да, Шүровті де бәрін, мысалы, да, талқылап, бір-бірмен беттестіріп, нақсызеті шулатпай, қалай болғанын бәрін неғылып, нақты дәлелдерді іздесе, онда бір жұм болатын еді. Құдықтағы қазаға кінәлі кім? Тартысқан тараптар қандай тоқтамға келеді? Сор құдықта уланып, аман қалған сол күнің жалғыз куәгері Жандос Өтемісовтің өз айтар бар. Досы үшін жанын қиған Данияр Мергенбаевтың ерлігі елене ме? Астарлы ақиқат шелектегі шырғалаңның ақиқатын ақтаруды ертең жалғастырады. Жұмысқа алған кезде сертификаты жоқ адамдарды неге алады, неге жұмыс істедіңіз арқара? Білмеймін. А мен айтам, ол соған жауап берсін. Өз жауап берсін. Мен бірінші сразу орда. Да, ұр баян жауап беріп кеттім. Жағасынан ұстадым мен. Түскен кезде уже елдің бәрі қарап тұрған дейді, ешқандай күш қандай көмек болған жоқ дейді ол жерде. Секіре салып, ол жерде мен есім жоқ.